Барлықтарыңа сәлем, достар! Сіздермен бірге бүгін Альберт и жаңадан алтыншы серия «Путь бомжа» жаңа серверге қош келдіңіздер. Бүгінгі серияда бізде көптеген қызықтар болады, сондықтан видеоны до конца көріп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Сходу мына қазір уже контейнерге барайын деп жатыр, сондықтан қазір складтан керек заттардың бәрін аламыз да и кеттік. Мына жақта ешкім жоқ екен, сондықтан оказывается, әлі контейнер басталмапты, мен қателестім. Контейнерді көрдік, ол болмады. Енді қазір горельді соло алып көреміз, бірақ мен білемін, что по любому ешқандай болмайтынын, так что біз қазір просто барып көрейік. Нетсек, ұтылсақ, ұтыламыз деген сөз. Так, енді мына жақта менеджер, мына жақта, соны өлтірейік сразу. И ол как то қашып кетті. Енді кеттік онда басқа жаққа. Так, мына жақта көрейік, кім бар екен, кім жоқ екен. Так, ешкім жоқ, ары қарата кеттік. Міне, бір адамды таптым. Бұл кім? Так, атайық, атайық, давай, ат! И біз сразу, міне, броникпен ұшып кеттік. Питбайк алам деп шештім. Енді мына жерде вот питбайкты нетіп жатыр. Так, и 150 мыңға аламыз. Білемін овер екенін, но маған өте қатты керек бұл жаңағыдай, қалай айтсам да, питбайк, потому что ол скоростьпен өте жақсы жүреді. 150 мыңға вроде нормально деп ойлаймын. Не дегенмен тәуекел дедім де, казиноға келдік. Ставка 46 мың, и бізге 17 түсті. Надеюсь, ұтамыз. И, конечно же, біз ұтамыз. Өте қатты рисковать етіп, 50 мың қойдым. Енді көреміз, ұтамыз, ұтпаймыз. Так, бізге 5 түсті. Ары қарата көрейік. Случайным образом 23 алып қойдық. Надеюсь, ничья болады. И бұл жолы біз өте қатты ұтылып қалдық. Тәуекел деп 100 мың қойдық. Енді көрейік, ұтамыз ба, ұтпаймыз ба. Так, мы сейчас ваш ход дейміз. 16 біз енді очко. И так, енді по любому стоп қоя тұрайық пока что, өйткені жаман қатты қорқамын мен. Так, басқаларына әлі ештеңе түскен жоқ. Вот, міне, бір блэкджек. И, конечно же, ұтыламыз. Міне, дәл қазір бізде 10 очко түсті. Так, 20 очко. Все, қазір тура осы жерден тоқтатамыз. Соңғы ақшамызды қойдық та, ұтып кеттік наконец то. И қалтамызда 282 мың ақша бар. Енді 50 мың ставка қойдық, қазір көреміз не болатынын. Так, все, 50 мың істедік. Страховка тоже аламыз на всякий случай. И минус 25 мың. Сонымен бізде 75 мың жаңағыдай, так сказать, неміз, рублей ставкамыз. Қазір көреміз енді. Так, бізде жеті очко. Так, алдық 10 и 18. Қазір көреміз. И дилерге 21 түсті де, и мен ұтып кеттім наконец то, өйткені жаңа дилер 10 жасаған кезде мен страховка қойдым да, и маған ақшаны удвоиться етілді. Міне, осындай жақсы, жақсы нотада істедік. И, кстати, маған рулеткадан голд вип түскен болатын. И сонымен қазір инфо деген команданы тереміз да, и мына жақта адамақ деген кіреміз. Сосын барып, мына жақта ештеңе жоқ. Қазір қандай свободный үйлер бар, соның бәрін көретін боламыз. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, поздравляем, вы выиграли 99 мың. И қазір осы рулеткадан аламыз наконец то 99 мыңды, өйткені бізге қазір ақшалар өте қатты қажет. И біздің қалтамызда 400 мың болды, плюстамыз. Ал сіздермен болған мен, Альберт, и бәріңе сау.